Астанада классикалық музыканың әуені асқақтады. Қазақстанның әр аймағынан жиналған 1200 музыкант танымал дирижер Алан Бүрібаевтың жетекшілігімен Астана опера сахнасында. Австриялық композиторы Гуссов Малердің нөмірі 8-ші симфониясының орындады. Айтулы мәдени іс-шараға 3 ай дайындалдық, дейді Алан Бүрібаев. Атақты шығарманы орындауда қиын, сонымен қатар бір сахнаға мыңнан аса адамды жинауда үлкен еңбек пен жігерді қажет етеді. Нөмірі 8-ші симфонияның премьерасы шыққалы бері шығарманы мұншалықты көп адам орындаған емес. 117 жылдық тарихы бар туындыны тамашалау үшін Голливудтың актері Оскар сыйлығының иегері Эдриан Броуди да арнайы келіпті. Бір сағат 30 минутта түгел жазған Малердің ноталарын, партитурасын орындап береміз бүгін. Ол арасында да ол қиын дүние ғой. Облыстағы колледждің студенттері бар, басқалары бар ғой. Солар мынау 3 ай емес, жарты жыл бұрын ноталарын алып, қарап, латинша, анау көне тіл ғой, латинша. И немесе қарап Мен Астанада осыдан 5 жыл бұрын болған едім. Сіздердің қалаларыңыздың қалай өсіп кеткеніне таңғалып тұрмын. Мұнда танымал сәулетшілердің қиялынан туған ғимараттар шоғырланған. Мен жылдам өскен тағы бір қаланы білемін, ол Лас-Вегас. Алайда Астана оның рекордын жаңартты.